أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Kadirmen jamaat, kurmette bağırlar, barşanızga künderdin töresi, kasiyetti juma mubarak bolsun. Allah'a sansız şükürler men, sansız maqtaular bolsun. Bugünkü kündü körsetip, jüregimizge iman berip, Haq Tağalanın üye meşitke keluudu nasip etken. Barlığımız Allah'a ümit etip, Allah'a sığınıp, niyetimizden Allah'ın üye meşitke geldik. Allah Tağala barşamızın niyetimizi kabul etsin. Allah'ın üye meşit. Meşitke gelgen cemaat Allah'ın konaktarı. Meşitke gelgen cemaatka Kuday'dan beretin sıyı, O'nun künasını keşirip, tilegin kabul etuü. Allah Tağala barlığımızın kateliklerimizde Günahlarımızı keşirip, dua tileklerimizden, Kudayga arnalgan kulşluğumuzdan kabul bolup, kaytuğumuzdu barışamızga Allah nasip etsin. Kadirli jamaat, bugünkü Allah kalasa uagızımız Allah'ın nazarı jürekte degen takırıpta bolmak. Jürek taza bolsa, Kuday Tağalanın rahmı bizde bolat. Al endi arine, kez gelgen adam özünün jüregin taza bolganın kalayt, mumun, musulman. Bırak jürek özlüğünden öz tazarmayt. Jürekte tazartu üşün adam balası soğan say tazartatın amaldar jasau kerek. Adamın dünya jene ahiret bağıtına keneluü kulşılığında ıqlastı. Adamlar men karım katnasta şınayı körken münezdi boluğuna akbal yedetin birden bir is jürektin ruhani dertlerden taza boluğu. Allah Tağala kasiyette Kur'an'nın Şuğara Suresinin 88-89 ayatlarında bulay deydi. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهُ بِقَلْبٍ سَل۪يمٍ Ol künü mal da, balalar da payda bermeyd. Bırak kim sau jürekpen kelse gana kutladı deyip Allah Tağala Kur'an-ı Kerim'de bayandaydı. Sau jürek. Kuday'dan alına sau jürekpen bargan adamının Kutlatındığı jönünde Haq Tağala Kur'an-ı Kerim'de bayan etti. Jürektin sau boluğu. Jürektin kanday ruhani ahvalda boluğuna baylanıstı ğalımlarımız onun mınanday üç türün atağın. Jürektin üç türün atağın. Birincisi sau jürek. El-kalbu es-selim. Yani el-kalbu es-selim. Jüreği Ruhani kesildirdiğin ada bulgan adamının jüreği. Bu jürektin birinci türü. İkincisi, dertli jürek. El-kalbul marid. Jaksılık amaldardı, turaktı türde atkarmaytın. Allah'ın emirlerin orındap, sonmen katar künali isterdi de jasaytın adamga tən jürek eken. Üçüncüsü, ölgen jürek. El-kalbul meyit. Bul, kınalı isterdi köp jasau arqılı ruhaniyatı söngen adamının jürek eken. Ğalımlarımız jürektin türlerin osılay üşke bölüp tündüret. Ruhaniyatı ölgen jürek Kuday saqtasın. Qoğamda onday adamlar kezeset. Hiçbir ruhaniyat oğana eser etpeydi. Jaksı söz, nasihat, əngmeler
ол тек қана ойына не келеді, соны жасап, күнәларды жасау, адамдарға қиянат жасау сияқты істерді жасайды. Алла ондайдан сақтасын. Адамның табиғатында оның жүрегі сау болады жалпы. Және де ізгі амалдар, құлшылық ғибадаттар жасау арқылы ол өзінің сау күйін сақтайды. Адам бұл өмірге келгенде барлығымыз білеміз таза болып келеміз. Сол тазалықты біз ізгі амалдар арқылы, құлшылық ғибадаттар жақсы істер жасау арқылы сақтаймыз. Ал егер пенде күнәлі іс жасайтын болса, оның жүрегі дертті халге душар болады. Кейін руханияты сөнеді. Міне осы себепті де мұсылман адам өзінің жүрегіне әрдайым назар салып, ондағы дерттерді белгілі амалдар арқылы тазартып отыруы тиіс екен. Адам баласы шындығында да жүрегіне назар салмаса, жүректің дертке шалынып қалғанын байқамай қалуы мүмкін. Ол жүрекке назар салып, сол жүректі тазартатын амалдарды жасау арқылы жүректі дерттен сақтайды. Өткен адамның жүрегі дұрыс болса, бүкіл амалдары дұрыс болады. Расында адам денесінде бір кесек ет бар. Егер ол дұрыс болса, адамның бүкіл денесі дұрыс болады. Егер ол бұзылса, барлық денесі бұзылады. Ол кесек ет жүрек емес пе деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисі бар. Шәкәрім қажы Құдайбердіұлы былай дейді. Тәңірі жолы, Тәңірі жолы, ақ жүрек. Сайтан деген қиянат. Ақ жүректі ертерек ескер дағы қыл әдет дейді. Алланың жолы ақ жүрек деп біздің Шәкәрім қажы атамыз айтып кеткен. Қасиетті Құран мен ардақты пайғамбарымыздың оған Алланың салауаты мен сәлем болсын хадистерінде жүректің тазаруына себеп болатын көптеген амалдар айтылған. Бүгінгі жұма уағызымызда солардың негізгілеріне тоқталып өтетін боламыз. Уақытымызды үнемдеп қысқа-қысқа айтуға тырысайық. Біріншісі, жүректі тазартатын дерттен. Рухани жүректі байытатын амалдардың бірі ол Алланы еске алу. Алла Тағаланы еске алу. Зікір. Алла Тағаланы еске алу деген мағынаны білдіреді. Зікір айтып жүру. Алла Тағала қасиетті Құранның Мүзәммил сүресі 8-ші аятында былай дейді. Раббыңның атын үнемі жадыңда ұстап, күндіз түні аузыңнан тастамай зікір ет, әрі оған жан тәніңмен бет бұр деп айтқан. Біз намазда намаз оқып болғаннан кейін зікір айтамыз. Субханалла 33 рет, әлхамдулилла 33 рет, Аллаху акбар 33 рет. Мінекі бұл зікір, қадірлі жамағат. Кейде бір кісілер асығып кетіп қалады. Әрине асыққан кезде болар дегенмен барынша сол зікірлерді тастамай айту біздің жүректеріміздің дерттен аман болуына себепші болады. Жалпы зікір сөзі қазақ халқына таңсық емес. Яссауи бабамыз, «Ей ынсапсыз, дүние жалған, хаққа қайтқын, пенде болсаң, хақ зікірін жатпай айтқын» деп өсиет айтқан. Бұл біздің бабамыздың сөзі. Ибн Ата, Алла оны рахмын алсын, зікір дегеніміз хақ тағаланы үнемі жүректе сақтау арқылы қаперсіздіктен айырылу. Алланың есімін, сипаттарын, үкімдерін, іс-әрекеттерін және оған жақындата түсетін нәрсені тілмен де жүрекпен де үнемі қайталау деп анықтама берген екен ғалым. Тілмен, жүрекпен
кайталау, Алланы эске алуу, мынеки бул зикр деп түшүндүргөн экен. Мусулман адам шамасы келгенше Алла Тагаланы көп эске алып, зикр этип жүрүү тийиш. Бул анын руханиятын күчөйтүп, жүрөгүн түрлү дерттерден тазартат. Алла Тагалага унаамсыз сөздөрдү айтуу, керисинче жүрөгүнүн катайууна, руханиятынын сөнүүнө алып келет. Алла элчиси саллаллаху алейхи ва саллям хадисинде айтат: Алла Тагала эске алынбайтын бос сөздү көбөйтпеңдер. Алла Тагала эске алынбайтын бос сөздүн көп айтылуу жүрөктү катайтат. Расында адамдардын арасындагы Алла Тагаладан эң алыс болганы жүрөгү катайгандар деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айткан экен. Биз энди көбүнө казак халкы көп жыйындарда көп аңгиме айтабыз. Шай ичебиз, тамак жейбиз, башка жерде отурабыз. Осы кезде кадырлы жамаат сол аңгиме барысынын кайда бара жатканын бир назар аударып көңүл бөлсөк, Алла кааласа биз бос сөзгө көп жол бермейбиз. Сонун ичинде Алланы эске алып, Куран аяттарын, пайгамбар хадистерин, бабаларыбыздын накыл сөздөрүн Алла Тагалага катысты айтып отурсак, демек ол мажилисибиз, ол кездесибиз кур бекер дүйнө сөзү менен аякталмайт. Алланын сөздөрү айтылып отуратын болот. Осыган назар аударып жүрсөк, иншалла жакшы болот. Алла Тагала касиетти Курандын Раат сүрөсүнүн 28-чи аятында айтат: Мине солар иман келтирген, әрі Алланы еске алу арқылы жүректері жай табатын ізгі жандар. Қараңыз, міне солар иман келтірген, әрі Алланы еске алу арқылы жүректері жай табатын ізгі жандар. Алланы еске алу арқылы жүректері жай табат. Ендеше біліп қойыңдар, жүректер Алланы еске алу арқылы ғана жай тауып, толық қанағаттанады деп Алла Тагала касиетти Куранда айтып жатыр. Алланы эске алуу аркылуу гана жүрөктөрдүн жай табатындыгын Алла Тагала Курани Керимде айтты. Имам Навави айтат: Алла о кисини мейримине бөлөсүн. Алланы эске алуу тил менде, жүрөк менде орундалат. Эң абзалы тил мен жүрөктү катар колдонуу. Егер бирөө мен гана шектелүү керек болса, жүрөк мен эске алган абзал дейт. Мактанчактыктан сактануу максатында тек жүрөк мен эске алып, тил мен эске алууну назардан тыс калдырууга да болмойт. Алланы эске алганда тек анын ризалыгына гана ниет этүү керек. Ягъни мактанчактык үчүн бирөө көрсүн эмес, ниетиңизди тазалап алып, мен шынайы Аллага зикр айтам деп тилиңиз мен жүрөгүңүз мен айтсаңыз, бул абзалдыгын ғалымдар осылай жеткизди. Имам Аль-Джаузи айтат, Алла оны мейримине бөлөсүн: Мыс пен күмүстү тот баскандай, жүрөктү де кийде тот басат. Буган эч күмөн жок. Жүрөк тек Алланы эске алуу менен гана жаркырайт. Алланы эске алуу жүрөктү аппак айна секилди этип жаркыратады. Алланы эске алмаган жүрөктү тот басат. Жүрөктүн тот басканы эки нерсе аркылуу көрүнүш табат. Биринчиден каперсиз болот. Ал экинчиден күнөөгө бой алдырат. Караңыз. Жүрөк тот баскан кезде адам каперсиз болуп калат жана күнөөгө бой алдырып калат. Жүрөктүн жаркырауы да эки нерсе аркылуу көрүнүш табат. Алладан кечирим сурау жана Алланы эске алуу дейт. Буны Аль-Джаузи имам Аллаху кысы мейримине бөлесин осылай түшүндүргөн. Жүрөктүн жаркырауы, нурлануу, жүрөктүн дерттен тазаруу, Алладан кечирим сурау жана Алланы эске алуу аркылуу болот экен. Экинчи кадырлуу жамаат, жүрөгүбүздү биз дерттерден тазалоо үчүн өзгөлөрдүн қателигин кечире билүүбүз керек экен. Өзгө адамдарга деген өкпө, реніш, кек сақтау деген істердің барлығы пенденің жүрегіне дақ түсіріп,
рухани ластауына себепші болады. Жүрегін рухани дерттерден тазартуды қалаған жан еш уақыт жүрегіне өкпе, нас сақтамауы тиіс. Алла Тағала қасиетті Құранның Нұр сүресінің 2-ші аятында былай дейді. Кешірімді болып, көңілдеріне алмасын. Сендер Алланың өздеріңді кешірген жақсы көрмейсіндер ме? Алла өте кешірімді, ерекше мейірімді дейді. Бұл мінекі біздің кешірімді болуымызға Алла Тағаланың айтып жатқан аяттары. Алла Тағала кешірімділікті әл-афу және әс-сафху деген екі түрлі атаумен атаған. Бұл екі сөздің мағынасына келер болсақ, әл-афу деген қателік жасаған адамды кешіру болса, әс-сафху қателік жасаған адамды кешірумен қатар жүрекке түскен ренішті өшіру дегенді білдіреді. Кешіре саламыз, бірақ кейде жүректе қалып қояды. Соны өшіріп тастауды айтады екен әс-сафху деп. Адамның сифатын қараңыз, дәреже мұсылманның кешіру бір бөлек, жүректен алып тастау тазалап, ол келесі деңгей. Алла сондай деңгейді баршамызға нәсіп етсін. Кешіріп, егер бізді ренжіткен болса, жүрегімізден оны алып тастайық. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның да мейірімділігін жақсы білесіздер. Тайып қаласына барған кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның тәніне жарақат тигізеді Тайыптың адамдары. Сонда пайғамбарымызға Алла Тағала таудың періштесін жіберіп, мен тау періштесімін, сонымен не қалайсын, қаласаң мен оларға әл ақша бейін тауын құлатайын деп айтты. Бұған ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, мен Алладан, олардан жалғыз Аллаға құлшылық қылып, оған ешбір нәрсені ортақ етпейтін ұрпақ шығаруына үміт етемін деп жауап береді. Сол халықтың ұрпақтары иманды болуын Алладан сұраймын дейді. Өстеп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам оларға ренжімеген екен. Анас атты сахабадан жеткен бір риуаят бар. Онда былай дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, бірге отырғанымызда ол кісі былай деп айтты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Қазір жәннаттық адамды көресіңдер дейді. Бірге отырады, қазір сіздер жәннаттық адамды көресіңдер дейді. Сонда ансарлық бір адам кіріп келеді. Ертеңгі күні Алла елшісі саллаллаху алейхи уассалам тағы да қазір жәннаттық адамды көресіңдер дейді. Тағы да сол кеше келген адам кіріп келеді. Үшінші күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады, тағы да сол адам кіріп келеді. Үш күн қатарынан жәннаттық адамды көресің дегенде бір ансарлық кіріп келеді. Абдулла ибн Амру әлгі кісінің қандай амалы себепті мұндай нығметке ие болғанын білу үшін оның үйіне барып рұқсат сұрап, үш күн бойы түнейді екен. Жәннатты адам не істейді бұл? Қандай амалы бар екен? Неліктен бұл жәннатқа кіреді деп білу үшін үш күн түнеген екен рұқсатын сұрап. Қараса, кәдімгі адам бес уақыт намазын оқиды, түнде уақытында ұйықтайды, таң намазына тұрады, күнделікті жұмысын жасайды, түнде тұрып тахаджуд басқа намаз оқып жатқандарын көрмейді. Сонда бұл кісі таң қалып, ол кісіден сұрайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жәннатты жөнінде айтты. Қандай амалыңыз үшін сіз жайында осылай деді деп сұрағанда ол кісі айтады, білмедім, бірақ мен жүрегімде ешқандай бір мұсылманға жамандық ойламаймын. Әрі бірде бір адамға берілген қайыр жақсылыққа қызғаныш танытпайтын едім дейді. Ешқандай ешкімге жамандық ойламаймын, кімде жетістік болса оны қызғанбаймын дейді. Осы кезде Абдулла айтты, Алла разы болсын ол кісіге, міне пайғамбарымыз осы істі айтқан еді, әрі біздің амал ете алмай жүргеніміз де осы дейді. Шынында да бізге керек дүние. Пендеміз кейде біреуді көріп қызығып қаламыз, қызғанып қаламыз. Осы жүрек дертін жүректен тазаласақ, иншалла біздің жүрегіміз
dertten ada bolat. Kadırlı jamaat, her kaşan jaksılık oylau, özge kisterge, jene olardın jetistigine kızganbau. Bunu psikologiya kılımdarı da aytat. Psikologlar aytat. Eger bir adamga renjip kalsan, onu keşirmesen, o senin içinde tüyün bolup durat. Ol keşirgenşe o sağan ağır salmak bolat. Tipten ol seni dertke şalduğuğa deyin aparat deyin. Onu kılım da dəlil deyip jatır. Sonuqtan kadarlı jamaat, her kaşan keşirimdi bolup, jaksılık koylasak, bizim jüregimiz Allah kalasa her türlü jürek dertlerine ada bolat. Kadırlı cemaat, vaktimiz bolup kaldı. Jürektin taza boluğunun dağı bir yollarının biri adal as eken. Adal as. Tamaktı adal jesek, sol da jürekimizin taza boluğuna inşallah sebep buladık. Allah Teala barışamızga jar bolsun, dua tilegimiz kabul bolsun. Allah Teala jürekimizin dertlerden ada bolup, ruhani bay boluğunu Allah Teala barışamızga nasip etsin. Allah'ın iske alatın, Allah'ın hükümüne boy sunatın, buyruğuna moyun sunatın jürek bolu da Allah barışamızga nasip etsin. Kadırlı cemaat, Müslümanın boyunda bolatın sifatlarda Allah Subhanehu ve Teala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge jetkizip jatır. Osı aytılgan sözlerge amal kılayık. Allah sizben bizge bala şağamızga osı aytılgan oğazlarga amal etuvdi nasip etsin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Allahu akbar.